У нас в текущем году идет снижение. Биыл біз ауыр қылмыстармен қатар сыбайлас жемқорлыққа қатысты қылмыстардың азайғанын байқадық. Айта кету керек, қылмыстың қайталануы да сиреді. Енді бірыңғай дерек ретінде тіркелетін жағдайлар бар. Міне, осы мәселелерді шешу керек. Ал 1 миллиард теңгеден астам шығын анықталды. Биыл оның 650 миллион теңгесі қайтарылды. Ашық бюджеттердің интерактивті картасы және жалпы процестерді автоматтандыру мемлекеттің әрбір тыйынына бақылау жүргізуге мүмкіндік береді. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, көлік және білім беру салалары бұл әдістерді жүзеге асыруды бастап кетті. Бұл өте маңызды. Өздеріңіз көріп отырғандай, біз білім берудің ортақ бухгалтериясын құрып жатырмыз. Ол бізге керек. Шартты түрде 2 жыл ішінде қайтарылатын 500 миллиардқа жуық қаражат бөлдік. Бізде смарт бар, бәрі локалды жүйеде. Міне, полиция департаменті цифрландыруға көшті. Ол да локалды. Біз бәрін біріктіруіміз қажет. Мұның бәрі маңызды. Бәрін бір жүйеге келтіру керек. Кездесу соңында облыс әкімі Ермек Маржықпаев маңызы зор мемлекеттік міндеттерді жүзеге асыруда қоғамдық бақылау институттарының белсенділігін атап өтті. Сыбайлас жемқорлықты жою зайырлы мемлекет құрудағы басты міндет. Гүлмайда Нұржанқызы, Сәния Көпжасарова, Дархан Мүжібаев, Көкше ақпарат.